Әкем о заманда бұ заман 80-нің сеңгіріне шыққан. Үйлі баранды. Өбірлі-шүбірлі шалдың осыншама егіліп еңіреген бұрын соңды көруім осы болды деп айтып еді. Өмір бойы зарықтырып өткен алғашқы мақабатын есіне алған шақта қария құсадан екі бүктеліп, көзінен аққан тарам-тарам жас әппақ сақалын жауыпты. Біздің ауылдың молдасы Темірбек ақсақал бұрынырақта өткен екен. Кеңестің қылышынан қаны тамған заманда молдалық етудің өзі ерлікпен пара-пар дүние. Әкеміз марқұм сол қиын қыстау кезеңнің өзінде иман молдалармен етене араласып, біздің үйде ел құлағы естімеген сан қилы ғажайып әңгімелер жиі айтылған. Ересектердің әңгімесін ұрланатындаған біздің санамызда Құран кәрім хикаяттарымен шынайы өмірде болған небір қилы-қилы шытырман әңгімелер қабаттасып, тылсым бір әлемге жетелейтін. Естіген әңгімелердің әсерінен көзіме әр нәрсе елестеп, қыбыр етпек тұрмақ, кірпік қағуға қорқып, талай таңды көзбен атырғаным әлі күнге дейін есімде. Хош, әңгімемді қайта Темірбек молдаға бұрайын. Ауылдың молдасынан дәріс алып, жасымнан ел арасында бала молда атана бастағанмын деп бастады қария әңгімесін. Ауылымыз Қырғауылдының бөлдегінде жоғары, төменгі ауыл болып бөлінетін. Жасым шамамен 16-ларда болуы керек. Бірде жоғарғы ауылға бармақ болып жолға шықтым. Көктемнің бір тамаша мамыржай күні. Бозторғай шырылдап, көк майса шөп жұпар аңқиды. Кең тыныстап, асықпай келе жатқан едім. Саңғырлаған күміс күлкі құлағыма келгендей болды. Ойпырмай, елсіз жерде жүрген кім болды екен деп, айналамды барлап қарап, гүл шашқан тобылғының арасынан қол бұлғап тұрған екі қызды көзім шалды. Жүрегім атша толып, кеудеме сыймай, аузыма кептелді. Енді қыздардың сұлулығын сөзбен айтып жеткізу өте қиын. Қыпша бел, сұңғақ бойлы, үріп ауызға салғандай хас сұлулардың нағыз өзі. Екі қыз мені мазақтағандай, тастан тасқа секіріп, сықылықтап, бұта-бұтаның арасымен ойнақтай шықты. Мен ұстамақ болып, арттарынан қодым. Олар жеткізбеймес, есім кете, далақтай айызым қанбай мен жүрмін. Осылайша жүріп, кеште деп атырдық. Қыздар маған қарап, артымыздан ер дегенде ишара жасады. Мен аңтарылып, күніге аралап жүрген жерімді танымай келемін. Елсіз сайдың етегіне айналдыра аңшаққан үйлер тігілген. Адамдары дабырлап, кіріп шығып жүрді. Біздер шеткеге ұрлана жақындап, лып етіп ішіне кіріп кеттік. Қыздар сықылықтап, мені төрдегі үлкен сандыққа тықты. Таң атып, үй босасымен тұспалдауымша, апалы сіңілі екі қыз мені сандықтан алып шығып, ауылдың сыртына ертіп апарды. Сол күннен бастап, күні бойы қыздармен еркін ойнап күліп, кешке сандығына тығылып жүрдім. Құдайдың құдіреті. Күні бойы не қарыным ашпайды, не ешкіммен бір ауыз тілдеспеймін. Ел жұрт, ағайын туған бәрі ұмыт болып кеткен. Бар есілдердім осы екі қыз. Бар білерім осы екі қызға есі ғашық болып қалдым. Үш күн өтіп, төртінші күнге қарағанда қыздардың шешесі сезіп қойып, мені сандықтан алып шықты. Үй адамға лық толып, өзара мен үшін түсініксіз бір тілде айқайласып, екі қыз ботадай боздап жатты. Бір кезде бәрі тына қалды. Кіре сала есіктен төрге озған ақсақал маған тесірейе қарап, тергей жөнелді. Дірде қағып, жөнімді айттым. Ол: «Сендер адамзатсыңдар, ал біз перілерміз. Сендермен араласуға бізде бұйрық жоқ. Қонған жеріміз адам баласына белгілі болса, ол жер бізге тұрақ болмайды. Таң атқанша біз бұл жерден көшуіміз керек. Сен де біздерге ілессең», деді. Мен оларға қосылмайтынымды және өліп кетсем де екі қыздан айырылмайтынымды айттым. Ол сәл ойланып тұрып: «Жарайды, саған қояр бір шартым бар. Соны орындауға дайынсың ба?» деп сұрады. Мен қандай да шартқа қуана келісетінімді айттым. Бас бері: «Осы түні таңға дейін көз ілмесең, ертең екі қызды өзіңмен бірге алба кетесің. Ал ұйықтап кетсең, бізді мәңгі бақи көрмейтін боласың. Шартымыз осы», деді. Сол түні қаншама ұйықтамауға тырысып бақсам да, екі қыз сергітпек болып мені кезек-кезек қытықтаса да, таң қылаң бергенде ұйқы дұшпан қатты қысып, көзім бір ғана сәтке ілініп кетті. Көзімді ашқанымда үстімдегі үйде, қасымдағы екі қыз да зымзия жоқ болыпты. Ақырып орнынан атып тұрғанымда, астымдағы алып қойған көпшікте үштігейлі жоғалды. Екі қыздың өксігі ғана құлағыма келгендей болды. Басымды тауға да, тасқа да ұрып, ғайып болған екі қыздың орнын сипап мен қалдым. Ал содан соң қалған ғұмырым тек сол перінің қыздарынан сомен өткен имандай шындық. Көкірегім өртеніп, төрт күннен соң ауылға қайтқанымда үйдегілерден менің жоғалып кеткеніме тура бір айдың жүзі болғанын естідім деп Темірбек молда әңгімесін аяқтаған екен.
Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.